Ал біз канцелярский товар сататын жерге келіп қалдық. Бізде не бар екен тағы, Нұрғанай? Мындай бар екен ғой. Ол не? Қолға тағатын жасайды, міне, жібі тұр. Осыны алғым келіп тұр. Моншақ та жасайды бұдан. Осыны алайыншы, ұстап Тағы қандай түрлері бар? Мынандай мороженое бар. Мынадан да қолға Мынадан андай сырға жасайды. жасайды. Біз негізі канцелярский алуға келгенбіз, білмеймін, мынаны да аламын дейді ғой. Қайсысын алайын деп тұрсың енді, Ақбота? Ұстана қойып қойшы. Алмайсың ба? Мынаны алайыншы. Осыны аласың ба? Осыдан моншақ жасаймын дейді ғой мынадан. Аха, моншақ. Давай, ішіне салып қой. Сал неге. Одан кейін обложка алшы, Ақбота, сол обложкадан. Так, ішінде 25 штук па? Осыдан алайық. Тетрадь дейді. Енді сен кітапқа арналғанын алшы, ана жерде. Кітапқа арналған бар ма? Анау дәптерге арналған екен. Мама, кітапқа. Ну-ка, сұрайық. Түрлері көп екен, иә? Соны аласың ба? Осының андай розовый түсі жоқ па, Ақбота? Розовый түсін алсай. Розовый түсін, иә. Мынау ше, пенал, мама, пенал. Розовый түс жоқ сияқты, Ақбота, осыны ала бересің бе? Аха, сызғыш. Әлиханға да ал енді. Әлихан, саған сызғыш керек па? Ой, мынау сынып қалған. Сосын мынаны Ақбота, Әлихан мен Ақботаға. Пеналдың түр түрлері бар екен ше. Әр жағына зат саласың. Тағы көрші, күшті түрлері бар екен ғой. Мына мен мына. Міне, мен мына. Мынандай пенал алайықшы. Мына қараңыз, мына жаққа заттар салады бүйтіп. Мында зат салады, мында, мында. Үш зат салады. Ақбота пеналдың осы түрін таңдап тұр. Мінекей. Бұны мен Осыны алам дейді. Әлихан, осының мынандай несі бар екен. Осыны сен де осындай аласың ба или басқашасын аласың ба сен? Давай. Болды, иә, пенал бітті. Жүр, мына жаққа өтейік. Сен өшіргіштің осысын аласың ба? Әдемі ғой. Мына Әлиханға үлкен болсын. Өшіргіштің осысы жақсы сияқты, өйткені мынаны былтыр алғанбыз. Мынау андай онша емес. Мына Содан өшіргіш, ал. мына ысқарғыш па? Кәне, осыдан ал. Әсел, әлі көрші. Мына жері өшіргіш, мына жері ысқарғыш. Енді мына өшіргіш мына жақ. Аха, осыны аласың ба енді? Тоқтаңызшы, розовыйын таңдап алайын. Міне, мынандай не бар екен. Осысын аламын дейді. Розовыйын аласың ба, мына? Давай. Ободок. Бұл ободок тұрған қырғын болсын. Мына бір неден аласың ба? Осыдан алса, ішінен бөліп алшы. Резина, иә, бұл? Тоқта, қазір алып қоямын. Бантик. Бантик. Бантик қой. Осы түрін ба? Бұл жоқ, мынау жылтыр ғой, қазір ана жерде әдемі осыны алып қоямын. Мынандай бар екен, Ақбота. Қыстырғыш екен анашы. Бүйтіп қыстырып қоясың. Қыстырып қоясың, иә? Қайсысын, мына жерден біреуін таңдасай, көп екен, Мынасын қара. алайыншы. Әдемі ғой. Сол әдемі ба, жылтыры? Иә. Дәу резина аламыз ба? Ал. Осыны алып тұр. Осындай аламыз. Тағы резинадан так осындайын аламыз. Ой. Жабық цвет наш. Наша. Мынау да әдемі ғой, Ақбота. Осындай да алайықшы. Осындай ал. Сізге. Сол біреуін алады. Так, тағы не бар? Мынау не, қыстырғыш? Бұл шашқа қыстыратын қыстырғыштар. Так, Ақбота, ана бантиктің ше, мынандайлары бар екен. Бір келкі әдемісі, бұндай алмайсың ба? Жылтыры жоқ. А? Жылтыры жоқ алмайсың ба? Шашың өргенде тағатын. Сол жылтыры барға жабысып тұр, жылтыры барын аламын дейді ғой. Неше түрлі мыналар бар. Мынау кәдімгі әшейін. Ақбота мынаны көргеннен кейін айнып қалды. Мынау әдемі, мынау біркелкіші, осы әдемі дейді. Мынау жылтыры көп та, анау ұнамады. Сонымен осыны алатын болдық. Әдемі, шашын өргенде күшті тағып қоятын ше. Мама. Ақбота, өзіңе бутылка таңдасай, мектепке су алып баратын ше. Мынаны алайын деп тұрсың ба сен, Әлихан? Иә. Осы бутылканы ұнап тұр ма? Ашшы, аш. Ұзындай. Мынандай. Осыны алып тұрсың ба, Әлихан? Давай. Мынандай, бұл, Әлихан, мынандай екен, ішіндегі мынандай трубочкасымен бірге екен. Сондай ұнай ма саған? Мына жағын ашып көр. Ұнай ма? Ұнаса, соны ал. Ақботаға осы ұнап тұр. Әдемі екен, иә? Мынандай екен, трубочкасымен бірге екен. Осындай ұнай ма трубочкасымен? Трубочкасымен аласың ба? Иә. Болмаса, басқасын көрсең болады. Мына жерде блокноттардың түр түрі бар екен. Ей, мама. Ақбота мынау түрін аламын дейді ғой. Осыны алғым деп тұр ма? Русалка. Міне, русалка ма? Иә. Осы Адамға блокнотты айналып. аламын дейді. Ұста. Мынандай түрлері бар екен, ол кішкентайын алғысы келіп тұрған жоқ. Мынау, иә, салып қой. Мынандай түрлері бар. И даже мынандай блокнот бар екен, қараңыздар. Не дейтін екен, Ақбота? Поп. Попиттен, сырт попит та, ішінде. Іші кәдімгі блокнот. Балдарский деп. Ақботамен мектеп формасын алуға келдік. Мында неше түрлі бар екен. Қазір киіп көреді рубашкаларды. Иә, Ақбота? Біреуін таңдадық, қазір размерін күтіп тұрмыз. Размер келсе, Ана ең соңына соны дейін алады. Кішкентайды анандайын алғым келіп тұр. Ана базарда жүрген кезде барлығын бүйтіп түсіріп үлгере алмадық. Қазір қалғандарына распаковка жасаймыз, иә, Ақбота, алған заттарымызға. Саму көп дәу алды осындай. Білмеймін, не салатынын ішіне. Мінекей, Әлихан да тура осының осындай көк түсін алды. Тура осы, ішінің барлығы тура осы. Иә. Одан кейін карандаш осындай. Мынау осындай сызғыштары, неше түрлі фигуралар бар мына жерде. И сосын блокнот. Ашайық та блокнотын. Осы блокнот өзіне қатты ұнады. Ең күштісі осы ғой. Ең күштісі деп осыны алды ғой. Көрсетші. Ішіне не жазасың оның, Ақбота? Армандарым жазады. Ішіне армандарымды жазамын дейді. Кәне. А, жұмсақ екен, иә, сырты басқаша, иә? Кәне. Сырты жұмсақ екен. Кәне, ішін ашайық. Іші осындай екен. Іші қарапайым екен. Осындай. Ішіне енді Ақбота өзінің армандарын жазады, иә? Бәрінен де сырты әдемі екен, бұның обложкасы әдемі екен. Қой. Бұл кім, Ақбота? Мына русалканың адамға айналғаны. А. Тағы осындай замазка, мынандай смайликтер алып алды. Білмеймін, бұны неге пайдаланатынын. Смайлик керек деп смайлик алып алды. Өшіргіш маста, Әлихан. Ал мынау. Осы жылы Әлихан мектепке барады, соған кішкене дайындалайық деп мына жерде сөйлейтін алфавит алды осындай. Осымен дайындаламыз енді сабаққа. Аз ғана күндер қалды. Дәптер, сондай сурет дәптер. И осындай бантик алды. Мынау бантик Ақботаға қатты ұнап қалды, маған да ұнады, күшті екен. Әдемі осындай бантик алды, иә. Әлиханның сумкасы, Ақботаның сумкасы, иә. Біз үйге қазір келдік. Алған заттарымызға сіздерге распаковка жасаймыз. Бұл Әлихан заттар, иә. Мынаның ішінде рубашка Ақботаға. Ақботаға осындай рубашка алды, иә. Киіп көресің ба? Иә. Қазір барлығын киіп көрсетеді, бір бір осылай распаковка жасап жіберейік. Міне, осы Ақботаға. И сосын бұның ішінде майда шүйде носки, сондай заттар ғой. Мұнда сарафаны бар. Осындай сарафан алды. Қазір киіп көргенде бұл әдемі болады мынандай. Осындай да. Үсті енді басқаша, өзгеше. Қазір киіп көргеннен кейін бағасын бересіздер. Ал мынау юбкасы осындай кішкене ұзындау. Тізенің астынан келетін юбка. Былай көрсетші. Юбкасы. Кроссовкасы осындай болды. Өзіне әдемі жарасты, сосын алдық, иә. И аяқ киімі, осындай аяқ киім алдым, туфли, осындай туфли алдым. Кроссовкасы бар, сондықтан осындай жылтырығы бар туфлиді ұнатты, осыны алдым. Одан кейін жеңі жоқ рубашкаге осындай түрін алдым. Өзіне осы жеңі ұнадышы, осы әдемі жарасты. Жеңі жоқ рубашкасы осы, и жеңі бар біреуін алды да. Осымен Ақботанікі бітті, иә. Әлихандікі сол балалардікі андай ғой, аса ондай сәндік емес та. Мына Әлиханға жеңі бар бір осындай рубашка алды, и жеңі жоғынан Әлиханда біреу алды осылай. Қазір киеміз. Одан кейін Әлиханға Әлихан. осындай шалбар. Біздің Әлихан бірінші сыныпқа барады, қазір киіп көрсетеміз, иә. Әлихан. Ал біздің Әлихан мен Ақбота сабаққа дайын, иә. Енді бұл бізде бірінші образ, иә. Қазір екінші образды киіп көрсететін болады. Ал бұл бізде екінші образ, рубашкасы и осындай жеңі ұзын рубашка, өзіне өте әдемі жарасты. Аликоштың да осындай жеңі ұзын рубашка алды, өзіне өте әдемі жарасты. Енді бір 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 осылай үтіктеп жіберсек, одан кейін біз сабаққа дайынбыз, иә, Ақбота? Мектепке дайынбыз біз. Осымен біздің бүгінгі видеомыз аяқталды. Келесі видеода кездескенше. Сау болыңыздар, лайк басып, каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар. Иә, біздің каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыздар, алда көптеген қызықты видеолар болады.